Ал кірісінен шығысы көп болып, бюджеттің тапшылығы триллиондап еселеніп жатқан Қазақстан экономикасын келер жылы қандай өзгерістер күтіп тұр? Қашаған кенішінен пайда бола ма? Көпті толғандырған бұл сауалдарға ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов біздің арнаға алғаш рет қазақ тілінде берген эксклюзивті сұхбатында жауап берді. Кеш жарық, Тимур Мұратұлы. Кеш жарық. Жыл сайын үкімет өкілдері ішкі жалпы өнім мынша пайызға өсті деп айтатын кейін кезер мұндай мәлімдемелер азайып кетті. Неліктен? Сұрағыңызға рахмет. Өздеріңіз білетіндей, 2016 жылы біздің экономика үшін 10 жыл болған емес. Макроэкономикалық орта нашар болғандықтан біз 2016 жылды 1,1% өсумен аяқтадық. Ал 2017 жылға келсек, 10 айда жалпы ішкі өнім 4% өсті. Жұмыссыздық деңгейі 4,9%, инфляция деңгейі 7,7%. Қазіргі таңдағы Қазақстанның экспорттық құрылымы қандай? Экспорттың құрылымы өзгермейді. 60% шикізат тауарлары. Алдағы жылдағы жоспарларды нақтылай кетсек, қашаған экономикаға серпін бере ала ма алдағы жылдан бастап? Қашаған келесі жылы коммерциялық өндіріске шықпайды, сондықтан салықтық түсімдері аз болады. Бірақ жалпы ішкі өнімімізге әрине ол үлкен әсер етеді. Жыл басынан бергі баға өзгерісіне тоқталсақ, өзіңіз министр ретінде емес, қарапайым тұтынушы ретінде қымбатшылықты сезіне алдыңыз ба? Я сезініп алдым әрине. Мен тұтынушы ретінде базарға барам, дүкенге барам, азық түрікті сатып алам. Сондықтан әрине бағалардың көтерілуі сезінеді. Отбасы да бір мемлекет сияқты. Жалпы үйіңіздегі экономикалық жоспарлау қалай жүргізіледі? Жұмыстағыдай ма, таза экономист ретінде, әлде отағасы ретінде ме? Бірге жүргіземіз, әйеліммен бірге жүргіземіз. Жоспарлаймыз, сосын жұмсаймыз. Жоспарсыз шығындар көбіне балаларыңыздың сұрауы бойынша бола ма? Балаларымызды біз қатаң ұстаймыз, тәрбиелейміз. Сондықтан өте жиі бізге келмейді солай сұраныспенен. Сондықтан жоспарланбаған шығындар жиі болмайды біздің отбасымызда. Қазақстанның 2018 жалпы алдағы жылдардағы экономикасына жоспарларыңыз белгілі. Сол жоспарлардың тиісті деңгейде жүзеге асуына қандай геосаяси мәселелер әсер етуі мүмкін? Геосаяси факторлар әрине әртүрлі. Мысалы, батыс елдердің Ресейге салынған санкциялар, алдағы ОПЕК-тің мұнай өндіру туралы шешімі, одан басқа Қытай мен АХШ сауда соғысы, соғыстың мүмкіндігі. Бүгінгі сұхбатыңызға рахмет, ынтымақтастығыңыз үшін.